өте тиянақты бикештер денсаулыққа келгенде де аса мұқият жандар. Олар денсаулығында кішігірім мәселе болса, тыныштық таппай, оны толық емдемейінше тынышталмайды. Осының арқасында бикештер көптеген аурулардың алдын алып, күрделі аурудың асқынуына жол бермейді. Айта кетерлік қызықты жайт. Бикештер ауруды алғашқы белгілері басталысымен емес, өздері сол ауру басталады-ау деп сезген кезден ақ алдын ала бастайды. Көптеген бикештердің дәрі сөресінде қажетті дәрілер міндетті түрде болады. Бұл кез келген жағдайға сақтық шарасы. Сонымен қатар, бикештер көп уақытын денсаулығын жақсартуға арнайды. Олар арнайы жаттығуларды үнемі жасап тұрмаса да, уақытылы серуендейді. Сонымен қатар, витаминдер қабылдап, не жеп, не қойғанын да бақылауда ұстайды. Бұл белгідегі жандар дәрігерлердің берген нұсқаулықтарын бұлжытпай орындайды. Бикештердің ең әлсіз жері бауыры. Бұл олардың уақытылы немесе дұрыс тамақтанбауының және жүйке жүйесіне түсетін стресстердің кесірінен болады. Бұның барлығын ескеріп, дұрыс тамақтанатын болсаңыздар, ас қорытумен байланысты ауруларды алдын алуға болады. Мысалы, іш қату, іш кету, іштегі газ, тағы басқалары. Бауырыңызды өмір бойы бабында ұстауға тура келеді. Себебі, бұл бикештердің ең осал жері деуге болады. Сонымен қатар, бикештерге күн тәртібінде ұстанған артықтық етпейді. Бикештердің ұйқысы қанбаса, олар тым ашулы, әрі болмашы нәрсеге қызбаланып шығуы мүмкін. Сонымен қатар, оптимистік рухпен өзіңізге сенімдірек болып жүру өте маңызды. Бикештердің өзіне сенімділігі денсаулығымен тікелей байланысты. Кейде үрейленіп жүретін бикештердің жүйке жүйесінде қорқақтық немесе жалтақтық секілді сирек қасиеттер болуы мүмкін. Бұл әрине аз ғана бикештерде кездеседі. Ал бикештерге мақтануға болатын мына жайтқа құлақ асыңыздар. Олар басқа жұлдызнама белгілеріне қарағанда ұзақ өмір сүреді. Және қартайған кезінде де жас көрінеді. Белсенділігі сол қалпында қалады. Сол себепті кейбір бикештерге қызғана қарайтын адамдардың құлағына алтын сырға. Бұл табиғаттың берген сыйы емес. Олардың еңбекқорлығы және өз-өзін күтуінің нәтижесі болып табылады. Бикештерге денсаулығын жақсарту үшін аса бір үлкен нәрсе жасаудың қажеті жоқ. Себебі олар онсыз да денсаулығына аса ұқыпты келеді. Олар өздерін жақсы күтеді және денсаулығын бабында ұстау үшін қажетті профилактикаларды жасап отырады. Зиянды әдеттерге бикештер аса әуес емес. Олар алкогольді өнімге тәуелді болмайды. Ал шылымдарға бір бастаса тәуелді болып, одан шыға алмай қалады. Сол себепті бикештерге шылымды мүлдем шегіп көрмеуге кеңес береміз. Көптеген бикештер ас мәзіріне аса мән береді. Себебі бұл олардың денсаулығына тікелей қатысты нәрсе. Бикештерге де майлы, ащы тағамдар аса зиян. Себебі бұл бауырдың жұмысына кері әсер етеді. Мұның нәтижесі семіздік пен беттегі безеулердің қаптап кетуіне әкеледі. Бикештерге сәбіз, қырыққабат, жеміс жидектер мен тауық етінен жасалған сорпалар аса жақсы көмектеседі. Бикештерге сонымен қатар тұмау тез тиюі мүмкін. Бұл олардың нәзік дене бітімімен де байланысты болуы ықтимал. Сол себепті қыс мезгілінде вирусқа қарсы екпе салдырып, айналаңызда тұмаумен ауыратындар көбейген жағдайда маска киіп жүруге кеңес береміз. Бикештер тым идеалист жандар. Олар дегені болмаған кезде қатты күйзеледі. Ал оларды сабырлы етуге шөптен жасалған шайлар көмектесе алады. Жалбыз бен ромашка шайлары ең керемет тыныштандырғыштар. Бикештер сонымен қатар өзінің жеке өміріне келген кезде де қарым-қатынастары нашар болған кезде немесе сүйіктісімен айрылысқанда қатты депрессияға түсіп кетеді. Олар ұзақ айлар, тіпті жылдар бойы сүйіктісін ұмыта алмай жүруде мүмкін. Бұған жауапсыз махаббатта себеп бола алады. Сол себепті рухани күшіңізді жақсарту үшін дене жаттығулар мен серуендер және өзіңізге ұнайтын
хоббилермен айналысқаныңыз дұрыс болады. Құрметті бикештер, сіздер аса тартымды да, әрі тәртіпті жансыздар. Денсаулық мәселесіне келетін болса, сіздерге берер кеңесіміз көп емес. Себебі, сіздер онсыз да мұқият жансыздар. Алайда, жеке өміріңізге қатысты кейбір жағдайларда депрессияға түсіп, көп уақытыңызды мұңаюмен өткізіп алуыңыз мүмкін. Достарыңыздың санын көбейтуге тырысыңыздар. Өзіңізге ұнайтын нәрселермен көбірек айналысып жүріңіздер. Сіздерге сәттілік пен амандық тілей отырып, келесі шығарылымға дейін сау болыңыздар деймін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.